қолдау танытқандарыңызға, сіздердің қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Сотта отырсам да дауыстарыңызды естейм. Тіпті айғайламағанның өзінде де мен сезіп біліп отырмын барлығыңызды. Әсіресе семейлік жерлестеріміз Түркістаннан, батыстан, орталық Қазақстаннан келіп қолдау танытып жатқан. Осы жерге келіп кетті бірнеше азаматтар. Мына билікте отырған ұрылар өздерін өздері бұрышқа тықты. Біздің жеңіске жеткенімізді дәлелдеп отыр. Неге олар журналистерді, адвокаттарды, саяси белсенділерді қудалайды? Конституция бойынша, саяси көзқарасымыз бойынша бізді қудалауға олардың құқығы жоқ. Цензураға тыйым салынған сөз бостандығы бар деп әдемі бәрін жазып қойған Қазақстан демократиялы мемлекет деп. Ал іс жүзінде билікте ұрылар отыр. Біз жеңіске жетеміз. Мен сияқты азаматтарды қамағаны арқылы олар өздерінің әлсіздігін, қауқарсыздығын дұрыс шешім қабылдай алмайды көрсетіп отыр. Сондықтан да мен оны тәбәріш тәкәйіп, нұр жүйе, қаш жүйе деп айтамын. Олардан қорқатын ештеңесі жоқ. Бір думанды жапты, оны шықты, оның жабады, жүзі шығады. Ең бастысы қазақ диваннан тұру керек. Біз диваннан тұрғанда ғана шындықты қатты беттеріне басып айтқанда ғана олар жұмыс істейді. Не оларды жұмыс істетіп көрсетуіміз керек, немесе орындарын тастап кетулері керек. Қырғыздан қай жерімізге бір емес бес билік ауыстырды. Қазақ момын момын деген сайын қой құсап үндемей бауыздалып кете бермеуіміз керек. Жылқы мінезді, қасқыр мінезді қазақ орнынан тұру керек. Біз жеңіске жетеміз тек қана диваннан тұрғанда. Мен өз басым сенемін, сотталып кетсем де бостандыққа шықсам да жеңіс мен жақта, яғни халық жақта. Ал мынау ұры билік бәрібір кетеді. Әрқашан да бірге болайық. Кеші жарық, еш қысарық ағай.